Ұзақ жасаудың сыры неде? Армысыздар, қымбатты көрермендер, Жетсу арнасының эфирінде сыралғы хабары біз бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз ұзақ жасаудың сыры деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 41757, ал қала коды 872-82. Олай болса, студияның құрметті қонақтарымен таныстырайын. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері, рекордтар кітабының иегері, Азияның 9 дүркін чемпионы Абдуали Тастанов ағамыз келіп отыр студиямызға. Аға, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Келесі қонағымыз қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Айнұр Сағатайқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді кімнің болсын, я ұзақ өмір сүруді қалайтыны айдан анық, я. Жалпы, бірақ жасыратыны жоқ, күнделікті күйбең тіршіліктің арқасында жаңағы салауатты өмір салтын ұстану, я дұрыс тамақтану дегендерді көбінесе соларға мән бермей жатамыз. Енді екеуіңізге де жаңағы ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы, ұзақ өмір сүрудің сыры неде деп ойлайсыздар? Ұзақ өмір сүрудің сыры ол адамның жаңағы бала күннен дұрыс жолмен жүріп, дұрыс ас адамның арқауы дейді, асқа байланысты. Сонғы нөмі қимылда, мінекі жаңағы қалай деп айтсақ болады, адам тамақтанғаннан кейін соны жаңағыны тамақты қорытылу үшін адам қимылдау керек. Үнемі. Ал қимылдамаса, ол адамның ішегі созыла береді. Қимылдамаған адамның. Ол ас қорытылмайды. Жаңағы содан асқазан үлкейетті, ішек босайды. Сол иммунитет аудан төмендейді. Содан ол адамға өте зиян. Мысалы, мына үлкен имамдар да айтады. Мен баяғыда Ташкенде бір медресеге барғанда айтқан бір үлкен имам айтқан. Ер азаматта, әйел азамат болсын, азаматша болсын. Адамның құрсағы алдыға шығып кеткен ол өте қауіпті. Өте қауіпті. Ол мына жаңағы суставтарға да, мына буындарға да зиян, артық салмақ. Содан деп өзім ойлаймын. Демек, Абдуали аға, сіздің жаңағы ұзақ өмір сүрудің бірден бір жолы жаңағы дұрыс тамақтану деп отырсыз. Енді Айнұр ханымнан сұрайықшы. Айнұр ханым, сіздің ойыңызша қалай? Менің ойымша адам үшін ұзақ өмір сүрудің ең басты сыры, келсем сізбен, дене қозғалысы, спорт, салауатты өмір салтын ұстану. Және сонымен бірге дұрыс тамақтануды алсақ болады. Өйткені тамақтанудың өзіндік режимін сақтай отырып, адамның күнделікті тамақты дұрыс режимге қоюы да ол адамның өмір жасына әсер етеді. Және сондай ақ ойлаймын, жан дүниенің де тыныштығы, адамның жан дүниесінің қалауымен сай өмір сүре отырып, адамның алдыға қойған мақсат міндетіне қол жеткізудегі атқарған өзінің еңбегі, сондай ақ адамның кез келген нәрседен ләззат ала білуі адамның өмірлік жан дүниесінің де рахатқа бөлейтін бірден бір кепілі деп білемін. Енді жалпы 100 жасағыңыз келеме деп бір адамнан сұрасақ, әлбетте дейтіні анық, я? Бірақ енді осы жаңағы бір жаңағы бөліміне өтсек. Абдуали аға, бір күндік өзіңіздің тамақтану рационыңызды айтып өтсеңіз. Жасыңыз қазір 60-тан асты, я? 60-тан асты. Я, қандай жаттығулар жасайсыз, қалай тамақтанасыз? Көрермендерге қызық болып отырған шығар, осымен бөлісе кетсеңіз. Енді мен 60 жасымда жаңа рекордтар кітабына кірдім де, 61 жасымда оны өзгерттім. 32 келік кіртасын бір саусақпен көтеріп. Ол ненің арқасы? Ол адамның иммунитетіне байланысты ғой. Күш жігер, жаңағы енді мен тамақтансам, өзім таңертең қалай күнді бастаймын. Мына уақыт ешкімге бағынбайды ғой, уақытқа біз бағынамыз. Адам уақыттың құлы. Ертеңгісін тұрғанда үндетті түрде жуынып, шайын ғанан кейін, мен енді қалай айтсам болады, бір тамақтың алдында бір 15 минут бір шикіде жұмыртқа, үйдікі міндетті түрде, үйдікі болу керек. Аға, түсінікті болу үшін таңертең оянғаннан кейін бірден жұмыртқаны шикіде ішесіз? Жоқ, жуынып шайыну керек. Аузымызды тазалап дегенде пасты мен. Соның кейін барып, шикіде бір жұмыртқа ішіп аламын. Соның кейін енді тағы да 15 минут өткеннен кейін бір кесе шай, жаңағы енді
қалай нан көп бір суткада бір кішкентай ғана кусочек нан жейм. Бір кусочек. Енді наннан жалыққан адам жоқ қой. Нан құнарлы, нанда ол жаңағы дрожжысы бар, ол жаңағы мына шектерді босатып жібереді. Соның кейін жаңағы жұмысқа барамыз, жұмысқа жеткенше жаяу барам. Жұмысқа жеткенше жаяу барам. Стадионда 4-40 айналып келем. Өзімнің жаңағы үлкен ұлым бар. Асқар деген тоже өзімен бірге жаттықтырушы. Ол келеді, оның өзі семьясы бар, бөлек тұрып. Жаңағы келіп, екеуміз бірге жаттығу жасаймыз таңертең. Осылай басталады жұмысымыз. Соның кейін жаңағы мен жаттықтырушымын өзім. Балалар тәрбиелеймін Көксу ауданында, спорт мектебінде. Сол жерде балалар тәрбиелейміз. Демек, аға, біздің түсінгеніміз бойынша сіз таңертең ұйқыдан ерте оянасыз. Сағат нешеде? 6-да тұрам. 6-да тұрасыз, жуынып, шайынасыз. Жерінде тұрамын. Иә, жаттығуыңызды жасайсыз, иә. Осының өзі сізді бір жеңіл, еркін сезінуге қандай да бір әсерін беріп жатыр ғой, иә? Міндетті түрде. Иә, ал енді тағам жағына келетін болсақ. Тағам жағы мен айттым ғой, жаңа таңертең сол бір печенье мен жаңағы бір кесе шай ішеміз, жаңағы жұмыртқа ішіп алдық қой. Енді үнем емес ол жұмыртқаны күнделікті іше беруге болмайды. Иә, дұрыстап айтыңыз, өйткені көрермендеріміз тағы түсінбей қалып жүрмесін. Айдың басында, айдың бірінен бесіне дейін. 5 күн ғана. 7 күннен асырмау керек. Одан кейін, аға, түскі асты қайтесіз? Түсті енді жаңағы енді Абет қой енді түсте тамақты толып жеуге. Мен айтам, всегда мына асқазанды толтырып тастамау керек. Толу қалып, жартылай асқазан бос тұру керек. Иә, аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Көрермен, сіз тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Уағалейкум ассалам. Ассалаумалейкум. Саламатсыз ба? Уағалейкум ассалам. Студия қонақтарына сұрақ қойсам бола ма? Әрине, болады. Мархабат, тыңдап отырмыз. Әбдіғали ақсақал, сіз тау шаңғы спортымен жайласыз ба? Әбдіғали ақсақал, айта бер. Тау шаңғысы спортымен айналысасың ба? Қыс мезгілінде. Жоқ, мен міндетті түрде уақытымыз болғанда тауға шығамыз. Мен өзі таудың баласымын. Тауда өскен мынау Көксу ауданында, Шағантауда. Үнемі. Бірақ айналыспайсыз. Шаңғы теуіп, мен де былай профессионально айналыспаймын. А шаңғы тебем. Өзіңіздің бір хоббиіңіз. Иә, бұл шаңғы тебем, жақсы көремін. Көремін, желдесіз бе? Шаңғын жақсы көремін. Шаңғын тауда шаңғы теуіп өстік қой бала күнімізде. Көрермен, тағы қояр сауалыңыз болса, сізді тыңдап отырмыз. Үзіліп кетті ғой. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Жақсы. Тағы байланысқа шыға жатар сауалдары болса, қымбатты көрермендер, бүгін жалпы ұзақ өмірдің құпиясы жайында айтып отырмыз. Егер де білетіндеріңіз, пікірлеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Ал дәл қазір енді жалпы ұзақ жасаудың сырын сізде айтасыз, бізде айтамыз, алдағы уақытта әлі хабар барысында айтамыз 45 минут көлемінде. Ал дәл қазір 101 жастағы Нағима Шалабаева апамызбен скайп арқылы байланысқа шықсақ. Ол кісі Панфилов ауданының тұрғыны. Көрдік өткенде көрдіңіз. Әкесі ол кісінің 112 жас өмір сүрген екен бір қызығы. Сырын өзінен сұрайық, қоссақ. Қайырлы кеш, апа, саламатсыз ба? Жақсы, қалыңыз қалай, апа? Енді бүгін жалпы ұзақ жасаудың құпиясымен бөлсе кетсеңіз өзіңіз. Жасыңыз 101-де екен, иә? Жалпы ұзақ жасаудың сыры неде? Үнемі жұмыс деген кісім нәрсе. Жалпы сыры неде? Апамыз
Байланстың нашар болуына байланысты, я даусымыз үзіліп кетіп жатыр. Апа, естіп отырсыз ба? Камераны бір келкі ұстасаңыз. Тауда қымыз ішіп, өмір шеттік, әке, жасымызда қымыз іште. Тауда өмір шеттік. Айран іште, түт іште. Осы мен қалдым, келдік мені, жасымыз үзге келді. Одан басқа тағы да. Мен өзімнің тұқымдарым бәрі осында 100-150-ге келді. Аха, жаңағы тауда өсті қымыз іштік деп жатырсыз. Жалпы ұзақ жасаудың құпиясы осы дұрыс тамақтануда ма? Осы қымыз бенен, айран бенен, қымыз ішіп, жұмсақ нан деп, ақтың күшімен отырым ғой. Апа, ал, сіздің әкеңіз 112 жасқа келген екен, е? Сонда сіздерде бұл тұқым қуалаушылық болып тұр ғой. Мен бауырларымда жүзге көп өлді. Бәрлер жүз, тұқым бәр сондай. Жақсы тамаша, әкем жүзге келді. Аха, бұл деген текке байланысты, е? Әулетіңіздің сүйегі асыл болып тұр ғой сонда. Әулетім осы бала шағам осы өмірімді берсін деп осы балаларым бәріне. Өсіген көгір болсында жүзген кесінде отым түнекіліп. Аха. Апа, жүзге келу үшін не істеу керек ол кісілер? Қазіргі жастарға, өзіңіздің бала шаға, немере шөбелеріңізге кеңес айтсаңыз? Осы немере шөбелеріме өзімнің өмірімнің осы жүзген үстеріңіз осын саны. Әрмелі отыр балаларының бәрін, немере шөбелерімді, көмші өріктерім бәрін. Тағы кеңес айтсаңыз қазіргі жастарға, бізді қаншама көрермен көріп отыр. Бұғысы тауды өскен әрді. Тілегіңіз, апа, тілегіңіз. Жастар дүзгеге барайлы батқан таңда жарқырып, еші оңымазымда бұраларым тілегін тілеп отым. Заға таула. Рахмет, апа. Жасындан 15-мді оққан намазында әлі тастаған жоқ. Бешуақ намаз өзінің ол. Намаздың өзінің анасын. Өте керемет, өте керемет. Рахмет, апа. Сіздің жасыңызды берсін бізге. Амин. Я, расменде бұл кісімен әлі де сұхбатымызды жалғастыратын едік. Өздеріңіз көріп отырғанда интернеттің кішкене жаңағы дұрыс, нашар ұстауына байланысты, апамен сұхбатымызды үзуге тура келді. Енді расыменде жасы 101-ге келген, әкесі 112 жасқа келген екен. Енді жалпы дұрыс тамақтану деп айтып отыр. Айнұр ханым. Жалпы, жаңа ағамызды айтып өткендей, жалпы қазақта айтамыз ғой, таңғы несібе таңырден дейміз. Таңыртың ерте тұру. Ерте тұрған әйелдің бір ісі артық, ерте тұрған ер азаматтың ырысы артық демекші. Мен өзімді ерте тұрғанды жақсы көрем. Таңмен таласа оянып, таңның атқан шуағын көрудің өзі бір керемет бақыт деп ойлаймын. Енді таңғы жаттығу жасайым деп айтсам кішкен артықтау болар, бірақ та ең алдымен мен айтады ғой жаңағы ішкі құрылысы тазалау үшін бір стакан судың өзі өте ағзаға пайдалы дейді. Су ішкенді ұнатамын, күнделікті су менің рационымда бар, өйткені суды үзбеймін, жиі ішемін. Содан кейін жаңағы міндет түрде таңғы асқа ботқа, каша дейміз ғой, ботқа әзірлеймін, балаларыма, қыздарыма. Және өзім үйде кәрі анам бар, 80-нен асқан. Мен ойлаймын, расында ұзақ өмір сұрудың ең бірінші жаңағы басты кепілі ол дене әрекеті, қозғалыс болу керек адамда. Адам қимыл қозғалыста болған кезде қан айналым процесі де дұрыс болады. Және тамақ жайында айтып жатырмыз, кішкене толықтырып кетсем, тамақ ішуді мен бұлайша жолға қойдым. Тамақты ішемін, бірақ аз-аздан, аз мөлшерде. Және тамақтарды бірімен бірін өте араластырмау қажет. Мысал үшін, майлы тамақпен жаңағыдай өте қуырылған тамақтарды жиі пайдаланбауға тұрсам, тұтынбауға тұрсам, себебі және газдалған сусындар мүлдем қарсымын. Жаңа ішімдік, спиртті айтпағанда, міндет түрде біздің рационымыз дұрыс болу керек. Жеміс жидекті бөлек жеген дұрыс, тамақпен араластырмай. Жаңа сүт тағамдары,
пайдалы әрине, нан тағамдарына кішкене қарсылығым бар. Өйткені нан біздің организмізге өзіміз енді дене жана физиологиямыз дұрыс сақтау үшін нан тағамдарына да мен кішкене қарсымын. Айнар ханым, жалпы бұл дұрыс тамақтануды сіз қашаннан бастап жаңағы қолғала бастадыңыз? Өзіңіздің одан кейін балаларыңызға шектеу қоясыз ба? Шектеу қоям. Газдалған сусындар, жаңағы чипсы, гамбургер деген сияқты қола. Балалар тіпті өзімізде кейде жаңағыдай газдалған сусынды ішіп қоятынымыз. Ішіп қоямыз болады енді. Бірақ оның артынан өзіңіз көресіз, кішкене асқазанға әсер ететіндігі бар. Кейде майлы тамақты жеп қойғанда, жаңағы ұн тамақтарын көбірек жеп қойғанда, оның артынан асқазан сыр беріп жатады. Сол себептен де бізге ойлаймын, адамның ағзасы берілген бір аманат ретінде өз дене бітімімізге де жаңағы спортпен айналыса отырып, тамақтанудың өзін дұрыс қолға алсақ. Және бір айтқым келетіндігі, адамдағы жан тазалығы мен тән тазалығын қатар ұстай отырып, гигиена тазалығымен қоса біздің ішкі жан дүниеміздің тазалығы, адам бойындағы ешқашанда біреуге негатив ойламау, жамандық жасамау, оның өз адамның ұзақ өмір сүруінің кепілі деп білемін. Оның барлығы әсер етеді. Әсер етеді. Кейде болады, біреуге бір ауыр сөз айтып қойсам, не біреуді ренжітіп алсам, өзіңде жүрегіңнің түкпірінде тұрады. Сондықтан әрқашан тілеуіміз дұрыс болып, бір-бірімізге деген жылы қабақпен қарсы алып келген адамды болсын, жылы пейілмен жүрсек, одан арқан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Жаңа айттыңыз, иә, балаларыңыз сізді тыңдайды деп. Қазір жалғастырамыз. Телефон қабылдап алсақ, саламатсыз ба? Кеш жарық. Кеш жарық, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Абдуали, қажылыққа барасыз ба биыл? Қажылыққа барасыз ба деді. Алла бұйыртып, дәм тартып жатса неге бармасқа, баруға болады. Көрермен, сізбен танысайықшы, есіміңіз кім? Қымбатты көрермендер, сіздерге айтқымыз келеді. Бүгін біздің тақырыбымыз ұзақ жасаудың сыры жайында болып отыр. Өтініш, бізге осы тақырыпқа байланысты сауалдарыңызды қойсаңыздар. Одан кейін біз сіздерден қоңырауды күтіп отырмыз, хабарласыңыздар. Абдуали аға, енді жалпы жаңа бізге бір көрермен хабарласқан еді, желіге қоса алмадық ол кісіні. Жалпы ол кісі мынандай сауал қойыпты. Тастай суға түсе ме деген. Осы жайында. Тастай суға өткенде. Бұл да бір адамда, енді қалай айтуға болады, өткенде мен ана қарға жуынғам осы төртінші қаңтарда кеш батып баратыр. Бір азамат жаңағы осы қай жақты екенін білмеймін енді. Қарға жуынам деп ауырып қалдым деді. Звонда берді. Сонда бізде жігіттер, мен солар интернетке салып беретін білмен, бірақ мен жуынам, дедім, алдымен жаңағында кішкене залда жаңағын жаттығы жасап алдым да, далаға шығып, қарға жуындым, оның ешқандай зияны жоқ. Ода адамда жаңағы дайындық болу керек, ішкі жан дүние, дайын болу керек. Мен шыдаймын, мен жуынам, мына суық суға түскенмен қарға жуынған екі түрлі. Суға түскен ол оңайырақ. Судың астында адам қат қалмайды. Одан кейін жаңағы суық тиіп қалу, ауырып қалу деген болмайды ғой сізде? Жоқ, онда адамда настрой дайындық болу керек ішкі. Күш. Келдім, қарға жуындым, келдім, залға кірдім, жаттығу жасадым. Сүрттіндім, үйге келдік, сорпа іштік. Демек сіз жаңағы... Іштеңе жоқ, өткен жоқ, ауырғам жоқ. Салауатты өмір салтын кәдімгідей ұстанасыз, иә, тағамыңызда ерекше. Иә, одан кейін жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, мен сорпа ішемін деп. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Нан жемеймін деп айтып қалдыңыз, иә? Енді сорпа жаңағы жақсы, пайдасы зор. Иммунитетті көтереді. Бірақ ет жемейсіз? Етті жемейм деп айттым. Ет жемейтін қазақ жоқ, бірақ салынып көп жемейм. Көп жемейм. Қазы майла жемейм десем болады. Көбінесе көкөністермен, жемшидекпен. Жемшидек, жеміз. Шикідей марков жейміз, сәбізді күнделікті жем, 3-4 сантиметрдей. Мен жаңағана апамызға қатты риза болып отырым. Мәкісі тауды өскен кісі қой. Жәркенттіңен қай жағы екен кім біледі. Сол кісі айтайын деп едім. Малда жүрдік деді қой, шаруас деген адам. Үнемі қимыл қой. Мен шешім 40 жыл сауыншы болған өз ауылда. 11 баланы жалғыз баққан тауда. Соның кейін жаңа құлайдың жолымен жүріп келетірім деді. Ешкімге қиянаты жоқ.
дәреті бар, таңның атысы, күннің батысы, Аллаға жалыну. Соның да себебі жаны тазаның жаңағы жан тазалығы. Жан тазалығы. Абдуәли аға, енді сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Әлем халықтарының орташа өмір сүру ұзақтығы 85 жас, тіпті 5-6 жылдан кейін Кореяда бұл көрсеткіш 90-ға жетпек. Бұл халықтың өмір сүру деңгейіне байланысты екені сөзсіз. Десе де, зерттеушілер әр елде ұзақ жасаудың сыры барын айтады. Күншығыс елі ұзақ жасаушы мемлекет ретінде тізімнің алдыңғы қатарында тұр. Соңғы мәліметтер бойынша жапондардың өмір сүру ұзақтығы 85 жас. Жапонияның ажалсыз мекен аталған Окинава аралында 100 жастан ұзақ жасаған 400-ден аса адам өмір сүріп жатыр екен. Мамандар бұның сырын жергілікті халықтың тамақтану мәдениетімен тікелей байланыстырады. Ұзақ жасаушы мемлекет ретінде фин халқын атап өтпесе болмаз. Мұнда жергілікті тұрғындардың 70% белсенді түрде спортпен шұғылданады. Финляндия халқы үшін бұл ұлттық хобби секілді. Испандықтар әлемдегі ең дені сау халық. Ұзақ өмір сүрудің құпиясы сиеста, яғни түскі демалыс уақыты дейді олар. Толыққанды тамақтанып, артынан демалуды құптайтын испандықтар тынығуға күніне 3 сағатын арнайды. Тіпті дүкендердің өзі бұл уақытта жабылады. Демек, асыңызды қорытып, тыныштық сақтау олар үшін аса маңызды. Соңғы мәліметтерге қарағанда Қазақстанда орташа өмір сүру ұзақтығы 73 жас деп көрсетеді. Өмір ұзақтығы елдің әлеуметтік экономикалық жағдайымен тығыз байланысты. Тұрмыс деңгейі жоғары болса, сәйкесінше ғұмырымыздың да ұзарары анық. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін біздің тақырыбымыз ұзақ жасаудың құпиясы, сыры туралы айтып жатырмыз. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, қала коды 872-82 екен естеріңізге саламыз. Енді сюжеттен көрдік, иә? Жалпы ұзақ өмір сүретіндердің алдыңғы легінде жаңағы жапондар. Жапондар, Корея. Иә, аға, енді өзіңіз Жапонияда болдыңыз, иә? Болдым. Жаңа көрсеткен мемлекеттің барында болдым. Өзіңіз енді айта өтсеңіз, олардың жалпы құпиясы неде екен? Олардың өмір салты қандай? Керемет, ана әр мемлекеттің көп мемлекетте болдық қой, соның енді оның минустары да болады. Керек жағын алу керек қой, керек жағын. Жаңа жапондардың мысалы біз сонда бардық, өзіміз кішкене салмақты ұстап бардық қой. Мысалы, бүгін тамақтандық, сонда ана жанында бір жігіт болған, сонда керемет дәмді тамақ, сонда айттық екеуміз, ертең осын тур осы тамақты алып жекші, керемет екен деп. Неге десеңіз, ертесіне тур сол тамаққа қарай алмайсыз ғой. Жаңа, бүгінгі ұнаған тамағыңызды ертең жей алмайсың, басқа тамақ жейсің. Соның кейін оларды біз жағы айтып жатамыз ғой, ана ыстық тамақтан кейін жаңағы суық су ішуге болмайды. Оларды ледяной жаңа мұз салынған суық су тұрады. Соны ішіп жүре береді. Тамақтан кейін. Тамақтан кейін, иә. Море продукты жаңағы неше түрлі шөп шалам. Мен бір толық адам көрмедім сол жақтанша, ана сума істерінен басқа. Сумо деген күрес бар. Олар арнайы, олар өзі толатын жаңағыдай тағамдар жейді ғой. А басқа былай көшесінде, несінде мәдениеті сонда керемет дамыған мемлекет. Қатты ұнады жапондардың өмір сүруі, жаңағы қай жер былай тәрбиелері, жаңағы тамақтануы да бәрі керемет ұнады. Сізге өте қатты ұнады. Тамақтары біздікі сияқты майлы емес шығар? Майлы емес. Шөп шалаң бар жаңынан. Балықтың түр-түрі бар. Анандай енді құстың еттері бар екен неше түрлі. Бірақ айтыр, бүгінгі жеген тамағыңды ертең сон жегін келмейді. Иә, демек, ол кісілер жаңағыдай ет көп жемейді. Біз сияқты, ол жақта мүлдем ет жемейді. Нандары да күріштен екен, нандары. Иә, күріштен жасалады. Күріш аппақ. Сонша неге аппақ? Бізде барғанда, жарысқа барғанда переводчиктеріміз жүреді ғой, аудармашыларымыз. Сол кісілерден сұраймыз, кейбір қызықтаймыз ғой, бізге де қызық қой.
жаңағы, неге бұлар сонда. Мен айттым ғой, мына 5 жастағы балаға 50 жыл жоспарлап қояды, 50 жылдық өмірін жоспарлап қояды. Мүмкін. Уже ол бала уже ертен мектеп бітіргенде бірдеңе ойлап табу керек. Әрбір неде библиотекалар тұр ғой, иә? Бұл деген алдын ала жоспарлау деген ол демек жақсы, иә? 50 жылға жоспарлайды екен. Керемет, адам өзінің алдын ала бағыт-бағдарын жана болашаққа дұрыс қадам жасай отырып, баған айтып отыр, адамның ішкі ойы, санасы бір нәрсеге бағыттала отырып, адам соған ниеттене отырып, таң ертең тұрып ниеттенеміз, Алладан сұраймыз, тілеу-тілеп, иә? Сонда мінекей жаңағы мемлекет айтып отырған сияқты ағамыз, енді біз ниет түзу болса, ойлаймыз, сол болашаққа деген бағдарымыз дұрыс болса, өсіріп отырған балашағымызға деп осындай жоспар құра отырып, біз сол ған сай әрекет етіп еңбек еткен кезде барып, біз дұрыс алдыға мақсат қоя отырып жұмыс жасасақ деп ойлаймын. Өте жақсы. Енді қоса кетсем болам екен, жаңағы мысал үшін бұрынғы кезде қалай атам қазақ ат үстінде жүріп, қымызды да ішті, майлы тамақты да қазы-қартаны да жеді, бірақ аттың үстінде көп жүрді. Қимылда көп жүрді. Ал қазіргі таңда бізде не? Барлығы адамның ыңғайына жасалған, көп нәрсеге үй шаруасында жаңағы физикалық тұрғыда күш жұмсамай, барлығы дайын дүние, тіпті көліктің өзі дайын дегендей. Сондықтан оның өзі де дене қимылының аздығы да адамға кері әсерін беретін. Және семіздік, жаңа айтып өткендей, семіздік мәселесі шын адамға ол өте зиянды деп ойлаймын қазіргі таңда. Айнұр ханым, әңгімемізді қазір жалғастырамыз, дәл қазір жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Жетісу арнасы қосулы болсын, қымбатты көрермендер. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал! Дерттің шипасын дәстүрден ал! Қымбатты жетісу арнасының көрермендері сыралғы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Бізге хабарласыңыздар, бүгінгі тақырыбымыз ұзақ жасаудың сыры деп аталады. Енді Айнұр ханым, жаңа өте жақсы айтып кеттіңіз, бұрынғы ата-бабаларымыз ат үстінде, жаңағы үнемі қозғалыста болған деп. Әбдуәлияға енді айтыңызшы, қазіргі кезде ер азаматтарымыз көбінесе жаңағы компьютердің алдында отырып жұмыс істейміз, көлік дайын, көлікке отырып үйге барамыз, түскасқа барамыз деген, қозғалыс мүлде жоқ десек болады. Жаңағы атқа отыру деген жоқ қалалық жерлерде. Мен осы айтам үнемі, кейде осы таң жарыққа шақырады ғой, сонда осы креслода отыратын азаматтарға, қазір техниканың дамыған заманы ғой, кішкентай жерге болса да машинамен бару керек, оған жаяу баруға да болады ғой. Жаңағы арасында жаттығу жасап тұрса, қозғалыс. Мына отырып, өзіңіз күніне қанша шақырым жаяу жүресіз? Мен көп жүрем. Мен еще мен жаттығу жасаймын ғой. Мен еще анандай мынан 90 градус ұстаймыз ғой пресс. Меған бір жас бала жете алмайды оған. Мен 3 минутқа дейін ұстаймын. 90 градус былай турникке. Подъем переворот жасаймыз жаңағы турникте. Жаңағы артық салмақ
өсе береді, ол артық салмақ адамды жалқаулық қалып келеді. Қозғалғысы келмей болады. Ұйқы басып тұрады күндіз, соның кейін түнде ұйықтай алмай жүреді, күндіз ұйықта болады да. Артық салмақ мына буынға әсерін тигізеді. Әбдуәли аға, жалпы жаңада байланысқа шыққан 101 жастағы апамызды айтып жатыр, жалпы тұқымымызда осындай 100-ге келіп жатқандар көп деп. Жалпы осы ұзақ жасаудың бірден бір сыры тұқым қолаушылыққа жата ма? Содан кейін сіздің ата-бабаларыңызда осындай бір ұзақ жасағандар бар ма? Осы сұраққа ойлана тұрыңыз аға, иә? Қазір қоңырау қабылдабағаннан кейін жалғастырамыз. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Менде бір сұрақ бар еді. Тыңдап отырмыз. Осы өзге елдің ата-апалары көп жағдайда бірге қартайып жатады ғой. Әсіресе Қытай, Жапония мемлекеттерінде қариялар ұзақ жасап өмір сүреді. Ал біздің ғасыр жасайтын апаларымызға ғана осы жөнінде не айтып бересіздер? Түсіндік. Рахмет көрермен. Көрерменнің сұрағына алдын ала жауап бере кетейік. Енді Айнұр ханым, жалпы көрерменнің сауалын түсіндіңіздер ме? Біздің қазақ ата-апаларымыз ұзақ жасамайды деп жатыр. Көбінесе біз осы естіп жатамыз, иә, жаңағыдай ғасыр жасаған әже, ғасыр жасаған кейуана деп, иә, көбінесе жаңағы әжелерімізді ғана естейміз, ал ұзақ жасаған бір 100 жасаған, 110-ға келген ата дегенді енді көбінесе кездестіре бермейміз. Жамбыл атамыз бар. Иә, бұның сыры неде деп ойлайсыз? Бірең саран ғана бар болғанның өзінде. Жалпы біз енді қазақтың қариялары өзінің рахатын, өзінің жаңағы жан тыныштығын, өзінің бүкіл берекем деп немере шөберелерінен көреді ғой. Неке ата әжелеріміздің сондай жасқа келіп, немере шөберелерін көріп, солардың қызығын көрін өз бір мәртебе жан айтады. Шөберемнің қолынан су іштіп, шөпшегімнің қолынан май жаладым деп отырады. Енді неге ер азаматтарымыз дейді? Мүмкін қараңыздаршы, жалпы біз қазақ халқы бар ғой, баланы өмірге әкелгенше бір ойымдаса ата-анасы, немересін одан да қатты жақсы көреді дейміз. Сондықтан да кейде мүмкін біздің ата-әжелерімізде де бар ғой, жас күнде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер дейді. Сол зейнет жасына жетсе екен деп тілейік, сол кісілердің бала-шағасының қызығын көрсе екен деп. Өйткені жас күнде шын кәрі ата-әжелеріміз қанша қиыншылықта жаңағы жұмыс атқарды, қолда жұмыс жасады дегендей. Айнұр ханым, айтыңызшы, жалпы жаңа айтып кетті ғой, неге апаларымыз деп. Мүмкін жаңағы әйел адам көп жылап өзінің жаңағыдай эмоциясын шығарып тастайды. Ер азаматта сол эмоция шығару жоқ деп жатады. Мүмкін ол да, сон әйел адамда жалпы табиғи жаңағы босану процесі бар дегендей. Ал ер адамдар барлық дүниені ішінде сақтайды. Содан болар осының бірден бір себебі, қалай ойлайсыз? Мүмкін ол да әсер ететін шығар. Жалпы қарап тұрсаңыз, әйел адамға да көп күш бар ғой өмірде. Мен жауапкершілікте көп ер азаматпен тепе-тең. Жалпы статистикада көбінесе әйел азаматтар ер азаматтарға қарағанда ұзақ өмір сақтайды деп беріледі. Рахмет Айнұр ханым, бізге байланысқа шыққан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі келген қонақтарға алғысымды білдіремін. Бүгінгі тақырыпқа орай мынандай бір ойымды білдіргім келеді. Мархабат. Көп жасаудың сыры неде? Ең басты қарапайым қағиданың бірі ол зиянды іс әрекеттер жасамау. Мысалы, темекі тартпау, арақ ішпеу, спортпен айналысу. Міне қарапайым қағидалар, көп ұйықтау, содан кейін адамның денсаулығына жақсы денінің сау болып, қоғамға араласып жақсы өмір сүруі, ол барлығы сананың жарқын болуынан. Яғни мына сананы дүниеде болып жатқан қоқсықтармен, жаман әдеттермен, жаман материалдармен толтыруға болмайды. Тек жаңағы орысша айтқанда позитивное мышление дейміз ғой. Дұрыс айтасыз. Соның бәрін ойлап жақсы өмір сүру және адал жан жақтағы адамды сүю. Рахмет көрермен,
хабарласып өз ойыңызбен бөлісіп жатқаныңызға алғыс білдіреміз. Мысал үшін, мен өзім күнделікті ертеңгі болатын күніме жоспар қоям. Міндет түрде жаңағы блокнотыма жазып аламын. Тіпті дүкенге барсам да қандай зат алу керекпін, не алу керекпін. Болмаса ертеңгі жасайтын әрекетімді бір күн бұрын жоспарлаймын. Міндет түрде ол менің дағдым айналып кетті. Және мен жылдық жоспар құрамын. Осы жылы менің алдыма қойған мақсатым мынандай деп. Сол қарапайым ертеңгі күнге... Көбінесе орындалады ма сіз жаңа жоспар құрып қойған? Енді арман мақсатымды айтпағанда күнделікті жасайтын әрекетімді мен орындасам, мен содан ләззат аламын ғой. Неге мен соны жасай алдым, соны жасағаныма шүкір, мысалы үшін. Соның өзі маған күш қуат береді деген айтқым келеді. Түсінікті. Енді Әбдуәлияға жаңа өзіңізге бір сауал қойған едім. Сіздің ата бабаларыңызда иә осындай ұзақ жасағандар бар ма? Мен мына әке жағымнан жоқ қой деймін. Бәрі ерте кетіп атты, ағаларым, нелерім. Енді көбінесе енді оның аталарын білмеймін, бірақ шешем биыл тірі болса 100-ге келер еді осы биыл. Ол кісі 84 жас өмір сүрді. Рахмет, Әбдуәлияға, рахмет. Бізге тағы байланысқа шыққан бір көрермен бар екен. Көрермен, тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме, мен бүгінгі студия қонақтарына сұрағым бар еді. Жалпы бағанадан бері айтып жатырсыздар ғой, ұзақ жасау үшін ең алдымен салауатты өмір салтын ұстану қажет, зиян әдеттерден аулақ болу керек деп. Енді мен өз басым ұзақ жасаудың сыры бұл көңіл күйде деп ойлаймын. Жалпы бұл пікірмен өздеріңіз келісесіздер ме? Әрине келісемін. Мына кісі айтқанына жауап берейінші. Көңіл күйге деді ғой, дұрыс қой, дұрыс айтады. Бір нәрсең жетпе, жаңағы не жұмыс таба алмай жүрсең, ақшаң бір айдан бір айға жетпе жүрсе, жаңағы кредитің басыңнан асып атса, қайтып төлейім, уақыты таяп қалды ғой деп, оның бәрі әсер етеді. Әсер етеді. Енді жаңағы Япония, Корея, жаңағы тәбетіңде ештеңеге тартпайды, иә? Тамақта ішпейсің. Ойыңның бәрі жаңағы да тұрады ғой. Енді жеткілікті жаңағы бәрі дұрыс болып тұрса, көңіл күйің дұрыс болып тұрса, Құдайдың жолымен жүрмегенде кімнің жолымен жүресің? Әрине, дұрыс келісемін жаңағымен. Жаңа кісі өте дұрыс айтып отыр. Әлеуметтік жағдай ғой, дұрыс айтасыз. Әлеуметтік жағдай да бар және бай алып қарасақта көңіл күйді кейде рас біз өзімізді өзіміз көңіл күйімізді реттеуімізге де болады, иә? Қалай енді әр нәрседен бір ләззат ала білуіміз керек, қуанатын нәрсеге қуана білуіміз керек. Әрине өмірдің бәрі ақ пен қарасы қатар жүреді, сондықтан кей жағдайда болады қамығатын да қайғыратын да кездеріміз болады, бірақ жаңағы сабыр түбі сары алтын дегендей стресстік жағдайға көп түспеуге тырысамын, өзімде позитив ойлауға тырысамын. Жаңағы не нәрсенің жақсы жағын көруге, жақсылықты көріп сол. Одан кейін мынаны айтқым келеді. Кем дегенде адамдарға жақсылық жасасаң, кейде сұраған кезде қарапайым ақыл айтып, жылы жымиғанның өзі бір адамның көңіл күйін көтереді, солай емес пе? Сондықтан адамға деген жылы көз қарас, жылы сөз, жылы ниеттің барлығы түзу болса, мен ойлаймын адамның көңіл күйі ұзақ болады, иә. Күлімсіреу де адамға. Енді Айнұр ханым, ал сіздің жаңағы әулетте осындай ұзақ жасағандар? Жаңа мен де ойланып отырмын аға жауап берген кезде. Мен де анам қазір қолымда 84 жасқа келді, тәуба шүкір, иә. Ал әке жағыңыздан аталарыңыз, әжелеріңіз деген сияқты? Анам өзі әкесінің соғыстағы бұрынғы жағдайларын айтып отыратын, әкем соғысқа кеткенде деп. Жоқ, онда ұзақ жасаған адам жоқ. Енді Айнұр ханым, жаңа тұқым қуалау жылық па, жаңағы осының бір әсері бар ма деген сияқты айтып кеттің. Енді генетикалық тұрғыдан келгенде тұқым қуалаушылық деп жаңа апамыз айтып жатыр ғой видеодағыдай, 100-ден асқа мүмкін ол бар да шығар, рас қой енді. Ал енді шындап келгенде салауатты өмір салтын сақтай отырып, ана қазір көп адамда да давление, семіздік деген, иә, сондықтан соған жеткізбеуге тырысып, дұрыс тамақ ішіп, тамақты ішкенде бірден көп ішпей, аз-аздан нормамен іше отырып, әртүрлі тағамның түрлерін бірақ аз-аз мөлшерде қабылдау адамның жаңағы дұрыс тамақтану деп ойлаймын. Сондықтан шектеу қоя біліп, ана тамақ ішкен кезде тойып тамақтанбау керек деген ол өте жақсы принцип деп ойлаймын. Жарты асқазаның бос қалсын деген принцип өте дұрыс. Үнемі солай болады. Тамақты тоя
тамаққа тойып алып, бірден ұйқыға кету, ол міндетті түрде кері әсерін береді. Сондықтан тамақтануды да серуендеу, иә, жаңа мен соны айтқым келген жаңа. Мен үшін жазда болсаң, қыста болсаң, кешкі серуендеу ұйқының алдындағы. Үнемі сіз серуендейсіз? Шамам келсе шығуға тырысам, иә. Кешке жақын бір жарты сағаттай серуендеп жүріп қайту, мен керемет жүгірем деп айта алмаймын. Жалпы жүру мен үшін өте жақсы. Қазір мына қыстың күнгі мысалы бүгінгі сізден қарап соларды қайталайтын шығар. Міндетті түрде аға қыздарымды ертіп алып қасыма серуендеп жүргенді жақсы көремін. Қыстың қызығы ғой, қазір мына конькиіміз бар, түрлі сырғанақтарымыз бар. Жаздың кезде бассейнге міндетті түрде мен оны қолға алғам. Өйткені әсіресе қазір зейнеткер, зейнетте жүрген кісілерге бір айтайын ба, мен мына жер орта теңізі, Балтық теңізі, Қара теңіздің жағалауын барлық жерінде болдым ғой, анау Бразилияның Сан-Паулу қаласында. Сонда мына зейнеткерлер мынандай не болады, финский ходьба деген бар. Екі таяқты ұстайды, сонымен былай лыжы бар ғой, сонымен жүреді. Бұны жаңа финский не деп атады, атай жылдам. Скандинавиялық таяқ деп айтады, иә? Бұл осы әсіресе мына зейнетте жүрген кісілерге, мына жастарға міндетті түрде жаңағындай таяқ ұстау емес, жылдам. Жылдам жүру жақсы. Мен жүремін жылдам. Легкий жасауға болады. Стадион қазір қандай мүмкіншілік бар, салауатты өмір салтын. Қандай жаңағы жаттығу жасайтын жерлер бар, иә? Ғимараттар ғой. Бар ғой, просто балаларға жаңағындай кішкене ана балаларға мен айтам, сен балаларға былай жаса, анан жаса деп айтып керегі жоқ. Сен өзіңді тәрбиелеп ал. Іспен көрсету керек. Саған қарап леспесе ана бала, значит ол жаңағы сана сезім деген ол төмен. Егер сенің артыңнан ермесе, айту міндет, конечно, жүр, мен істеп жүрмін ғой, осыны істе деп айту. Ал оған леспе жаңағы, значит сана сезім деген дұрыс емес. Ертең уақыт адамды күтпейді. Біз уақыттың құлымыз. Таң атады, кеш батады. Сен не істедің бүгін кешке қарай? Ойлашы, бүгін кешке, таңертеңнен кешке не істедің? Иә, өте жақсы, Абдуәли аға. Енді расымен де сізді көріп отырған балалар, ертеңнен бастап жаңағы жаттығу алаңдарына барыңыздар, жаттығу жасаңыздар дегіміз келеді. Абдуәли аға сияқты жаңағыдай 9 дүркін жаңағы Азияның 9 дүркін чемпионы. Әлде де бағындырам деген ойым бар мен. Әлем чемпионаты бар алдымызда. Керемет, керемет. Иә, хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды, хабарымызды қорытындылайық. Айнұр ханым, өзіңіз көрермендерге қысқа нұсқа бір ауыз сөз айтсаңыз. Жалпы қартаю, иә, мысалы үшін менің ойымша қартаю үшін де адам алдына қойған мақсат міндетіне жете отырып әдемі қартая білейік, әдемі қартаяйық, әдемі өмір сүруге талпынайық. Жаңағы адам жақсы ойласа, жақсы арман тілегі орындалады, сондықтан жақсы ойлайық, жақсы күндерде кездесейік дегім келеді. Рахмет сіздерге. Айнұр ханым, сізге алғыс білдіреміз, анаңыз 100 жасасын дегіміз келеді. Иә, Абдуәли аға. Міне, құрметті көрермендер, мен теледидардың алдында отырған салауатты өмір салтын. Абдуәли аға, мына камераға қарап айтсаңыз. Салауатты өмір салтын ұстанып, спортты серік етіңіздер, сонда әдемі қартаясыздар. Менің мына әлім қазағым сияқты 86 жасқа келді. Бетінде бір әжім жоқ, мінекі әдемі, ішкі жан дүниесі таза, Құдайдың жолымен жүріп, әсіресе мына өсіп келе жатқан жас өскелең балалар, яғни спортты серік етіңіздер. Қазір ғимарат бәрі салынып жатыр, мүмкіншілік бар, осы қазақтың атын шығаратын жаңағы осы біздің кейінгі балалар. Ана Мағжан атамыз айтқандай, кейінгі мен жастарға сенем деген жастар өсіп келеді. Иә, керемет аға, осыны жаңағы пайдаланып қалыңыздар деп отырсыз ғой, иә? Сіздерге алғыс білдіреміз бүгін уақыт келіп, уақыт тауып келгендеріңізге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Расымен де ұзақ өмір сүрудің құпиясы салауатты өмір салтын ұстанып, дұрыс тамақтану болып табылады. Сондықтан ұзақ жасаңыздар дегіміз келеді. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман саулықта жүздескенше Жетісу арнасы қосулы болсын.